Ассалаумағалейкум, қадірменді достар! Сіздермен бірге мен, Адик Езет. Мен өткен видеода сіздерге видеоның соңында бір көлік туралы айтқан болатын, өте әдемі көлік, соны көрсетемін деген болатын. Бүгін видеода сол көлікті көрсететін боламын. Ал ендеше кеттік па? Кеттік, ендеше кеттік, достар. Бармай тұрып, каналға жазылыңыздар, паузаны басып, каналға жазылып, лайк басып кетіңіздер. Ал ендеше енді барайық. Видео ұзақ болсын, біраз ұзартып барайын. Достар, ал кеттік. Ол мына жақтарда болу керек. Дрифт жасай ма екен? О, не деген көліктер! Мынау машинаны қараңыздаршы. Міне, осы машинаны сіздерге көрсетемін деген. Сіздерге осы машинаны көрсетейін деп едім. Мынаны қараңыздар, не деген мықты машина! Мынаны қараңыздар, айдап көретін боламыз. Не деген машина! Бүгін осы машинамен қыдырайық. Мына қараңыздар, дөңгелегін қараңыздар, алдыңғы дөңгелек қисық. О, соғылды да қалды. Ал ендеше кеттік. Бас, бас, бас! Нива ғой, яғни бұл машина Нива деген машина. Мына қараңыздар, колпағын қараңыздар, дискісі қисық. Кеттік, машинаны көрсететін боламын. Ал енді кеттік. Міне, мынаны көріп тұрған шығарсыз, өткенде таныстырып өткен. Бұл демалыс орны, ар жақта көл тұрады, пляж, яғни пляж. Ол жақта адамдар шомылып, неше түрлі қызықтар болады. Сіздер көлікте, міне, қаланы араладық. Достар, мен сіздерге ойнап айта салғанмын. Бұл көліктің негізі нормальный көлік, бірақ ең максимал бірінші орындағы мынау көлік. Міне, мынаны қараңыздар, не деген көлік! Вау! Смело лайктарыңызды басыңыздар маған. Енді каналға жазылып кетіңіздер. Енді смело лайк күтіп тұрмын, смело лайк басу керек қой маған. Міне, машина заперта дейді. Осмотрите город, чтобы найти ключ дейді. Бұның кілтін табу керек екен. Өкінішке орай, айдай алмай. Бұның кілтін тапсақ, осыны айдайтын боламыз. Мына қараңыздар, не деген машина! Гонкаға қатысатын машина секілді. Смело лайктарыңызды басыңыздар енді мынау машина үшін. Келешекте осыны айдайтын боламыз. Ал мынау бір байдың үйі болып тұр ғой, делдал байдың үйі болып тұр ғой. Яғни бұл үй менің үйім деп ойнап айтамын. Достар, сіздерді мынау адаммен таныстырмаппын. Мынау, мынаның аты, бұның аты кім екенін таныстыратын боламын. Қашан таныстыратынын білмедім. Полицейский атпай ма екен? Атпайды екен. Кеттік ендеше, кеттік. Достар, жаңағы машинаға лайк басып кетіңіздер. Міне, магазинге келдік. Магазинге кіре ме екен, көрейік. Кірмейді екен. Ей, кіріңдер, ей, кіргізіңдер мен, есікті ашыңдар, есікті ашыңдар! Ал, достар, сау болыңыздар. Бүгінгі видеом аяқталды. Келесі видеода мен тағы да бір көлікті көрсететін боламын. Смело лайк басыңыздар жаңағы машинаға.